Қайырлы кеш, құрметті көрермен, тікелей эфирде жаңалықтар, студияда Селеу Шанс, орда аудармада Айгүл Жұмашқызы. Балқаш ауданында күріш ору науқаны басталды. Жергілікті диқандар егін бітік шықты. Соған сәйкес мол өнім алуды межелеп отырмыз дейді. Қазіргі таңда ауданда 30 000 гектар суармалы жер бар. Соның 7 000 гектарына ақмаржан егілген. Аймақта күріш оруды Ақдала ауылының шаруалары алғаш болып бастады. Ақдала аймағындағы Марат шаруа қожалығы 100 гектар жерге күріш дәнін салған. Өткен жылдан бастап янтар сұрпын еге бастапты. Былтыр гектарына 52 центнерден өнім алған едік. Биыл өнімділік көрсеткіші көбейер деген үміт бар дейді дихан Нұркен Пұшанов. Жегін шауып жатырмыз, ақкөз дейді. Осыны 4 күндің ішінде кепкен соң үлкен жалпылама оруға түсеміз. Жалпылама орымды біз ар жағында бір аптаның ішінде бітіреміз. Жауын шашынға орындырмай, со бір аптада жинап алсақ дейміз. Оған жинайтын екі оратын екі комбайн, жинайтын үш комбайнымыз бар. Бітік шыққан дәннің салмағы ауыр болады, содан күріш сабақтары еліп тұр. Бұл несібесін жерден терген дихандардың жаз бойы бел жазбай еткен еңбегінің жемісі. Сондықтан шашауын шығармай жинап алуға тырысып жатыр. Дегенмен шаруалардан бұл егіс науқанында істеріне кедергі келтірген қиындықтар болды ма деп сұраған едік. Барлық сапқоздың атынан айта алмаймын, бірақ біздің өзіміздің ұжымда суымыз жеткілікті болды. Жанар жағармайымыз алдын ала дайындап қойғанбыз, жеткілікті болды. Судан ешқандай кемшілік болған жоқ. Балқаш ауданы бойынша бізде 29 гектар суармалы алқап бар. Оның 7 гектарына күріш егілді, 7530 гектарына арпа бидай егілген, 255 гектарына көкөніс, 130 гектарына бақша, 230 гектарына картоп егілген. Былтыр жылғаранда бейіл егілген егініміз жақсы. Егіс алқабынан қамбаға түскен күріш кептіріліп, сапасына қарай сұрыпталып, кейін ақталады. Тұқымы қоймаға жөнелтіледі. Орақ жерге енді түсті, әзірге бұл шаруашылықтың қоймасында тек өткен жылдан сақталған өнім тұр. Ендігі бір айда астық қамбасы ақмаржанға толары анық. Меруерт Қыдырбайқызы, Жайдарбек Нұрбек, Жетісу телеарнасы, Алматы облысынан. Әділет кеңес береді. Осындай атаумен Алматы облысында ашық есік күні өтті. Мұнда мемлекеттік қызметшілер тұрғындарға тегін заңгерлік көмек көрсетті. Әділет департаменті қабырғасында ұйымдастырылған шарада 10-нан аса тұрғын қамтылды. Олар мұрагерлікті рәсімдеу, жылжымайтын мүлікті тіркеу, қоғамдық бірлестікті заңдастыру бойынша сауалдарын жолдап, тиісті ақпарат алды. Айта кетерлігі, жыл басынан бері Әділет департаментіне 2700 азаматтан өтініш шағым түскен. Құқықтық көмек сұрағандармен басым бөлігі еңбекші қазақ Қарасай, Талғар аудандары мен Қонаев қаласының тұрғындары. Жалпы аталған мекеме 9 мемлекеттік қызмет түрін көрсетеді. Олардың қатарында заңды тұлғаларды тіркеу, қорғаушы мен нотариустерді лицензиялау, жеке сот орындаушыларды аттестациялау қызметі бар. Осында бүгін бізде адамдар, азаматтар, біздің азаматшалар келді. Соған заңды қалай, құқықтық көмекті қалай алу керек екен, алимент жөнінде сұрақтар болды. Солардың бәрін түсіндіріп, қандай өз құзыретіміз шегінде жұмыстарды қалай атқару керек екен, көмек көрсеттік. Тұрғындардың барлығы мұрагерлікті қалай қабылдау, жылжымайтын мүлікті қалай тіркеу, және нотариустерге қандай бана мұрагерлікті қалай оформлять ету керек екен, рәсімдеу керек екені сол бойынша сұрақтар қойылды. Балқаш ауданында жыл басынан бері халыққа 5 мыңға жуық мемлекеттік қызмет көрсетілген. 28 мың халқы бар өңірде электронды түрде қызмет алу деңгейі 100%-ке жеткен, яғни барлық халықтың өтініші онлайн түрде жүргізілген. 7 мыңнан аса халқы бар Бақанас тұрғындарынан мемлекеттік қызмет бойынша бар болғаны 14 өтініш қана түскен, алайда бұл көрсетілген 5 қызметтің 4-еуіне ғана қатысты. Ал жер учаскесін алу бойынша өтініштер саны соңғы 2 жылда 800-ге жуықтаған. Ауыл әкімінің орынбасары Нұрым Нұрмұхамбетов әкімдікке өзіне өзі қызмет көрсету бұрышы жұмыс жасап тұрғанын айтады. Азаматтар білмеген мамандардан сұрап, қажетті мемлекеттік қызметіне қол жеткізеді дейді. Мемлекеттік қызметтің ішінен жаңағы жер кезекті бөлік айтып тұрмын, себебі ол жер кезекті кез келген адам
еговтан отырып, үйден отырып, кезекке тіркеле береді. Болмаса түсінбей жатса, жаңағы біздің қызмет көрсетуіне, қызмет көрсету бұрышына кеп, жаңағы қызметті талады. Жер кезекке қою бізде 2007 жылдан бері қойылған. Ол кезде онлайн болмағандықтан жаңағы журналға тіркелген. Одан кейін 2022 жылдан бастап жалпы базаға енгізіліп, сол 2022 жылға дейін 523 адам болса, сол 2022-ден бері базаға, жалпы базаға тіркелгеннен 1301 адамға дейін жетті. Алматы облысында 37 мыңнан аса азамат көлік салығын төлемей жүр. Олардың мемлекет алдында 2,5 миллиард теңгеге қарызы бар. Жалпы аймақта 445 мыңға жуық автомобиль тіркелген. Бұл көліктердің иелері 2023 жылы 7,3 миллиард теңге салық төлеуі тиіс. Облыс мемлекеттік кірістер департаментінің өкілі Олжас Отар өңірлік коммуникациялар алаңында қарызы бар көп аудандар бойынша статистиканы жариялады. Көлік салығы бойынша Қарасай ауданының 10 мыңға жуық тұрғыны мемлекет алдында берешегін өтемей жүр. Мұған кейінгі тізбекті Әле, Талғар, Еңбекші Қазақ ауданы жалғастырады. Сондықтан міндетті салығын төлемей жүргендер заң аясында қатаң шаралар қолданылуда. Өйткені мәжбүрлеп салық төлеуден басқа амал қалмаған. Сот орындаушылар олардың есепшоттарын бұғаттап, шетелге шығуға шектеу қою шараларын бастады. Бір түсінік болу керек елдің арасында. Біз 3 теңге, 5 теңге үшін шотын жаппаймыз. Бір айлық есепті көрсеткіштен, яғни 3045 теңгеден аспаған жағдайда біз салықтық бұйрық шығарып, сот орындаушыларына бермейміз. Сонымен қатар шектерге шығуға 40 айлық есепті көрсеткіштен асқан жағдайда. 120 мың теңгеден асқан жағдайда ғана шектерге шығуға шектеу қойылады. Құзырлы органдар бірлесе жұмыс жүргізуде. Жыл басынан бері 500-ден аса рейдтік іс-шара өткізіпті. Нәтижесінде 910 салықтық берешегі бар борышкерден 200 миллионға жуық қаражат өндірілген. Жыл басынан бері әкімшілендіру нәтижесінде 2 миллиард 700 миллионға жуық қаражатты біз түсірдік. Өткен жылдан қалып кеткен. Бірақ биылғы жылы бірінші сәуірден кейін жаңа қайтадан 2022 жылға салық төлеу мерзімі келді ғой. Сол нәтижесі бізде көбейіп кеткен, бірақ біздің тұрақты түрде жүйелі жасалған жұмыстарымыз нәтижесінде азайттық, бірақ сонда да халықтың арасында төлеу жұмыстары жаңағы қылқылдап үйіне барғанша төлемейді. Жыл басынан бері Алматы облысында 18 адам суға кетіп, көз жұмған. Өкінішке қарай олардың екеуі кәмелет жасына толмағандар. Балалардың жасы небәрі 11-де болыпты. Қаза тапқандардың қатарында шетел азаматтары да бар. Бұл туралы шомылу маусымының қорытындысы туралы брифингте төтенше жағдайлар департаменті өкілдері мәлімдеді. Мамандардың айтуынша, оқыс оқиғалар көбіне тұрғындардың қарапайым қауіпсіздік ережелерін сақтамауынан тіркеліп отыр. Мұндай шараларды елемеген 54 тұлға Қазақстан Республикасының әкімшілік құқық бұзушылық кодексінің бабына сәйкес жауапкершілікке де тартылып, айыппұл арқалаған. Десе де осы жылы өңірдегі өлім жітім өткен жылғы көрсеткіштерден салыстырғанда едәуір аз, дейді Разақұлов. Бұл профилактикалық шаралардың нәтижесі екенін айтады. Ондай шараларға биыл жергілікті бюджеттен 36 миллион теңге қаражат бөлініпті. Судағы қауіптің алдын алу мақсатында департаменттің құтқару бөлімшелеріне қосымша 6 мобильді бекет қосылған. Төтенше жағдайлар департаменті тарапынан күн сайынғы рейдтік шаралар жүргізілді. Сол рейдті өткізу шараларының арқасында бізде биыл 2023 жыл 80 адам судан құтқарылды. Енді бұлай атап өтетін болсақ, біздің бөлімшелердің құтқарушылары саны өте аз, су айдындары өте көп бізде. Суда қауіпсіз ережелерді сақтамаған үшін 412 бабымен жаза қарастырылған. Бұл әкімшілік айыппұл салынады 25 мың көлемінде. Балаларды қорғау, олардың дамуына жан жақты жағдай жасау мемлекет пен қоғамның басты міндеті. Елімізде 6,7 миллионнан астам бала бар. Бұл халықтың 1/3 бөлігі. Сондықтан балаларға қамқорлық жасаудың маңызы зор.
Осы бағытта Қазақстан Республикасы оқу ағарту министрлігі мемлекет басшысының тапсырысына сәйкес 2023-2025 жылдарға арналған кешенді жоспар қабылдады. Бұл туралы оқу ағарту вице-министрі мәлімдеді. Айтуынша, жаңа құжат балаларды зорлық-зомбылықтан қорғау, суицидтің алдын алу, олардың құқықтарын қамтамасыз етуге арналған. Мұнымен қоса елдегі барлық білім беру ұйымдарына қолдануға арналған бірыңғай буллингке қарсы бағдарлама әзірленіп жатыр, дейді Еділ Оспанов. Жаңа жоба оқушылардың қорлау мен зорлық-зомбылыққа жол берілмейтін ортада өсуіне көмектеседі. Айта кетерлігі, бірнеше күн бұрын Алматы облысында сыныптастарынан қысымынан кейін 4-ші сынып оқушысы өз-өзіне қол жұмсамақ болған. Бала суицидке бармас бұрын қоштасу хатын жазып, бір қорап аспирин ішіп алған. Анасы баласын ауыр халде тауыпты. Абырой болғанда жеткіншек аман қалды. Балалар ортасындағы жағымсыз құбылыстардың барлық түрлері бойынша облыстар, қалалар, аудандар білім беру ұйымдары бөлінісінде статистикалық деректерді қамтитын болады. Және балалардың лайықты әлеуметтік ортада өмір сүруін қамтамасыз ету бағытын сияқты негізгі үш міндетті орындауға қатысты жаңа тәсілдер қолданылды. Алматы облысында волонтерлік ұйымдарды қолдау үшін байқау жарияланады. Аясында еріктілердің әлеуметтік жобаларын жүзеге асыруға 300 мың теңгеден беріледі. Шараны Вектор жастар одағы облыстық ішкі саясат басқармасының тапсырысы аясында қолға алған. Тың бастама жастардың жобаларын қолдау үшін алғаш рет ұйымдастырылып отыр. Өтінімдер 7 сала бойынша 15 қыркүйек пен 31 қазан аралығында қабылданады. Бұл еліне жанашыр жастардың ісін ілгерілетуге үлкен көмек, дейді жастар ресурстық орталығы. Айта кетерлігі, Алматы облысында 3000-нан астам ерікті 40 шақты волонтер ұйымы тіркелген. Бұл волонтерлық конкурсқа кез келген топтасқан жастар қатыса алады. 14-35 жас аралығындағы жастар топтасу арқылы 7 бағыт бойынша өздерінің ұсыныстарын енгізу арқылы қатыса алады. Ол волонтерлық конкурс бізге не береді? Волонтерлардың қайырымдық шараларға, таза әлем, тазалық акцияларына, сенбіліктерге, және қамқорлық көрсету, медициналық қызметтер көрсетуге, одан кейін асылмыра ескерткіштерін, мысалы, тазалық жұмыстарын жүргізуінде, жалпы алғанда волонтерлық қызметін дамытуға үлкен көмек болмақ. Осы конкурсымызға қатысуға барлық Алматы облысының белсенді деген жастарын қатысуға шақырамыз. Мысырдың Дахаб курортында оқыс оқиға орын алды. Қонақ үй жағажайында шомылып жүрген әйелге акула шабуылдап, оны иығынан тістеп алған. Демалушылар дер кезінде оны судан шығарып үлгерді. Науқас көп қан жоғалтып, ес-түссіз күйде ауруханаға жеткізілді. Бүгінде жыртқышты іздеу жұмыстары ұйымдастырылған. Бірақ әзірге нәтиже шықпады. Айта кету керек, бұл Мысырдағы соңғы 3 айда акуланың адамға 2-ші рет шабуылдауы. Өзгеде әлем жаңалықтары келесі топтамада. Сәрсенбі күні Жапония премьер-министрі Фумио Кисида министрлер кабинетін жаңартып 5 әйел министр тағайындады. Бұл ел тарихындағы алғашқы жағдай. Сонымен бірге премьер-министр жақын арада ел парламентінің төменгі палатасын таратуды жоспарлап отыр деген дерек бар. Кисида бұл өзгеріс үкіметтің әкімшілігін күшейтіп, қоғамның қолдауын табады деп үміттенеді. Айта кету керек, 19 министрдің 11-і ауысты. Сыртқы істер министрі болып бұрынғы әділет министрі, тәжірибелі әйел депутат Йоко Камикава тағайындалды. Қаржы министрі Шуничи Сузуки, министрлер кабинетінің бас хатшысы Хироказу Мацуно және өнеркәсіп министрі Ясутоши Нишимура өз орындарында қалды. Италияның Лампедуза аралында 24 сағат ішінде 6000-ға жуық мигрант келді. Орналастыратын жердің тапшылығына байланысты шағын қайықтармен мыңдаған адамдар бір күнде солтүстік Еуропа елдерінен баспана сұрауға мәжбүр болды. Ішкі істер министрлігінің мәліметіне сәйкес, жыл басынан Апеннинге теңіз арқылы 120 мыңнан астам мигрант қоныстанған, оның 11 мыңға жуығы кәмелетке толмағандар. Сәуірде үкімет заңсыз иммигранттар ағынымен күресу үшін 6 ай мерзімге төтенше жағдай жариялады. Бүгінгі Лампедузадағы жағдай күрделі екенін анық қабылдау пунктінде соңғы 24 сағат ішінде аралға 120 түрлі қайықпен келген 6000-ға жуық адам бар. Біз итальяндық Қызыл Крест қоныстанған адамдарға үлкен күш жігерімізбен негізгі қызметтерді ұсынуға кепілдік береміз.
Түркияның Зоңғылдақ өңіріндегі Эрели ауданында көмір өндіретін шахта опырылды. Губернатор Осман Хаджибек Ташоғылының мәліметінше, шахтада 280 адам болып, оның жетеуі зардап шекті. Оқиға орнында полиция, құтқарушылар және дәрігерлерден барлығы 75 адам жұмылдырылды. Қалған 3 адамның емі жедел жәрдем бөлмесінде жалғасып жатыр. Олардың жағдайы бір қалыпты. Жақын жаңалықтарын ғаламтор ақпараттары негізінде дайындаған Шалқар Нұрмұхамбет, Жетісу арнасы. Елордалықтар жалға алған пәтерін жекешелендіруге мүмкіндік алады. Бұл туралы Астана қалалық тұрғын үй және тұрғын үй инспекциясының басқармасының басшысы Әнуар Саипов айтты. Үкіметтің оң қорытындысы бар, бірақ жекешелендірудің түсіндірмесі бар. Бұған дейін қалған құнымен және нарықтық бағамен сату мәселесі қарастырылған болатын. Нарықтық баға болмайтындығы сөзсіз, қалған құнын өтейді. Қазіргі уақытта жекешелендіру тетіктері қарастырылып жатыр. Ел жаңалықтары топтамада. Түркістан облысында ескі қалашықтың орны табылды. Үлкен аумақты алып жатқан өркениет ордасы бүгінде зерттелуде. Сондай-ақ археологтар сол аймақтағы Мыңтөбе қорымынан табылған дүниелерді құнды жәдігерге балап отыр. 1800 жылдан астам тарихы бар киелі нысанда жүргізілген жұмыстар барысында сол дәуірдің мәдениетін анықтауға баса мән берілмек. Қазірдің өзінде бұл жерден қыш ыдыстар мен садақ жебесінің басы табылды. Археологиялық қазба жұмыстар әрі қарай жалғасатын болады. Қалашық және қорым маңынан табылған жәдігерлер арнайы мамандардың зертханалық сараптамасынан өткен соң музей қорына тапсырылады. Әскери құрылыстың барлық қарызы жыл соңына дейін жабылады. Бұл мәселе бірнеше жылдан бері көтеріліп келеді. 2021 жылдан бері тексеріс жүріп жатыр. Қылмыстық іс қозғалды. Бұдан бұрын хабарланғандай, биыл жазда сыбайлас жемқорлыққа қарсы қызмет әскери құрылыс акционерлік қоғамының бұрынғы президенті Тәжиденовтің және басқалардың басшылығымен ұйымдасқан қылмыстық топқа қатысты тергеуді аяқтады. 11 адам қылмыстық жауапкершілікке тартылды. Залалдың жалпы сомасы 596 миллион теңге. Қазақстанға бірнеше елден ұшқышсыз басқарылатын аппараттар жеткізілді. Кейінгі кездері әлем елдерінде болып жатқан қарулы қақтығыстар ұшқышсыз басқарылатын аппараттардың маңызды рөлін байқатып отыр. Осы орайда ол аталған аппараттарды Қазақстанда өндіру жоспар жайында айтып берді. Министрдің орынбасарының айтуынша, израильдік ұшқышсыз басқарылатын аппараттар бар. Сондай-ақ Қытай Халық Республикасынан да жеткізілді. Түркия компанияларымен бірлескен кәсіпорынды құру бағытында жұмыс іске асырылып жатыр. Сонымен қатар қазір отандық аппараттарды сынақтан өткізу іс-шаралары жалғасып отыр. Ернұр Медет, Айя Әнуар қызы, Жетісу арнасы, Талдықорған. Алматы облысында 45 жылдық тарихы бар домбыра сақталған. Бұл алтын мұра атадан балаға мирас болып келеді. Қолөнердің тарихи құндылығын бағалайтын Дәркембай Шоқпарұлы атындағы мұражайда бұдан өзге 2400-ден аса жәдігер бар. Ол жәдігердің барлығы ұстаның өз қолымен жасалған. Толығырақ мұражайға барып, тарихи туындыларымен танысып қайтқан тілшіміз Мәди Мәлік баяндасын. Дәркембай Шоқпарұлы қазақы төленердің бойына қан жүгіртіп, ескіргенді жаңартқан ұста. Оның 2400-ден аса жәдігерлері мұражай қорында сақталған, әлі де жаңару үстінде. Оған себеп атадан балаға мирас болған ата кәсіпті перзенті Дәулет Дәркембайұлы абыройымен жалғастырып келеді. Қолы қалт етсе, әкесі үйреткен тәсілмен темір өңдейді. Қазақ зергерлері көбінесе бұрынғы кезде өзіне қажет құрал саймандары отқа қыздырып отыр, өздері соғып алатын болған. Енді мына бір екі аспаппен біз көбінесе жұмыс істейміз. Мына бір аспаптың атын түртпе деп айтады. Бұл жаңағы балғамен артынан түрту арқылы мынау сияқты ою өрнектерді, мынау мысалы білезіктің қарапайым түрі, мынау сызықтарын байқасаңыз осы түртпе деген аспап арқылы жасайды. Міне ол түртпеміз, мынандай өткір пышақтың жүзі сияқты жүзі болады. Бұны түртпе деп атайды. Мұражай залында түрлі музыка аспаптары мен көздің жауын алар зергерлік бұйымдар орын тепкен. Десек те меймандардың көзіне жылы шырап, ерекше көз тартатын бұйым бар көрінеді. Ол ерекше пішінге ие музыкалық аспап. Ұзын мойынды, шағын нәрі сопақ шанақты, ойылып жасалған. Назар салып қарасаңыз, оның шанағында Дәулет Дәркембайұлы 1979 жыл деген жазуы бар. 7 жыл бойы кепкен ағашты мен 1979 жылы бірінші класқа, жаңа мектепке баратын кезім келген кезде ағаш әбден кеуіп, осындай бір домбыра жасауға лайықты болып тұрған екен, соны әкем алады да, жаңағы шауып өзі. Осындай әдемі өрнектеп, жан жағына жазуларын жазып, әдемілеп, ондай
әдемі қоңыр дауысы бар. Жасап маған сыйға тартады ғой. Енді мен болашақта мүмкін музыкаға бейім болып өссін деген бір ниет болу керек. Қозықұйрық домбыра деп аталатын аспап өзінің сыртқы сүйкімділігімен де бауырайды екен. Оның сыры домбыра тұтас ағаштан шабылған. Және де бұл домбыраның мойны қазіргі домбыралармен салыстырғанда ұзынырақ болып жасалған. Одан бөлек домбырада бейнеленген ою өрнектің ашылмаған сыры бар көрінеді. Енді мына ой өрнегіне де мән беретін болсақ, бұл жерде жаңа қазақтың ой өрнегі, мына жерде жаңа екі құстың отырған бейнесі бар. Енді жақсы бір сондай оймен жасаған домбыра деп ойлаймын. Мына жерде байқасаңыз, үш бұрышты таңба тұр. Бұл жаңағы рулық таңбаны білдіреді. Жаңа шапраш деген елдің таңбасы. Біз жалпы осы Алматы облысында өте көп шоғырланған шапраш деген ел бар. Соның тарихын білдіретін, содан соң енді мына жерде жалпы қазақтың ою өнерінен сыр шертетін тамаша бір домбыраға сән беріп тұрған туынды деп өзім. Әкеден қалған өнерді ұлы ары қарай жалғастыруды көздейді. Болашақта мұражай жанынан Алматы облысындағы қолөнер шеберлерінің орталығын ашуды армандайды. Мәди Мәлік, Айдос Қалиев, Жетісу телеарнасы. Редакциямызға келіп түскен жаңалықтар легі осындай, арнамыздан алыстамаңыз.